негативті ойларға толып қалған сол бір кезеңде есімде қалған оқиғалармен сіздермен бөлісемін. Bir күні құрбымның туған күні болатын болды. Соған сыйлықпен қатар гүл букетін алатын болдым. Жұмыстан кейін ойладым, Астана қаласында торговый центр Евразия бар. Соған қарама-қарсы қатар орналасқан бірнеше гүл букеттері сататын бутиктер бар. Сол жерден алып кетем деп ойладым. Сол алып кетем деген кезде ойыма бір жылт еткен негатив ой келеді ғой. Ай, қайдан сен сол гүлді ала алмайсың-ау деген сияқты бір ой жылт ете қалды. Сонымен жұмыстан шығамын, барамын сол жерге. Барсам, таң қаласыздар ғой, орнымен жоқ, жаңағы қатар орналасқан гүл бутиктерінің орнымен жоқ, алып тастаған, бәрін сырып. Сонымен ойпырмай деймін да, мына негативті ойдың құдіреті сонша, түпкі сананың, тіпті жаңа гүл сататын бутиктердің орнымен, жарайды, ол жабық болса да ренжімейсің ғой, бұл жерге келсем тіпті орны да жоқ қой. Сонымен іздеп әйтеуір бір жерден барып гүлді букетін сатып алдым. Кейін бір аптадан кейін сол жерге сол сырып тастаған жаңа гүл сататын бутиктердің орнын қарасам, жаңадан гүл сататын бутиктер ашқан ғой. Солай осындай оқиғалардың бірнеше түрі болды. Соны екі-үшеуіне бөлісетін боламын. Мүмкін сіз ойдан құрастырды, бір нәрсе деп айтатын шығарсыздар, бірақ өзімде болған нақты ситуациялармен бөлісіп жатырмын.